Қазақстан бидай мен ұн экспортына шектеу қоймақ. Бұл туралы ауыл шаруашылығы министрі Ербол Қарашөкеевтің бұйрығы шықты. Қазіргі уақытта бұйрық әділет министрлігіне мемлекеттік тіркеуге жолданды. Күшіне енген күннен бастап 15 маусымға дейін бидай мен ұн экспорты бекітілген квота көлемі шеңберінде жүзеге асырылады. Бидай мен меслинге 1 миллион тонна, бидай немесе қара бидай ұнына 300 мың тонна. Ал бұйрық қолданса енгізілгенге дейін кеден заңнамасына сәйкес тауарлар ел аумағынан кедергісіз шығарылады.